26 маусым күні Петропавлда халықаралық келіссөздер академиясы қауымдастығының ұйымдастыруымен медиаторларға арналған конференция өтті. Бұл шараның мақсаты солтүстік Қазақстан облысында медиация институтының қазіргі жағдайымен даму болашағын талқылау, проблемалық мәселелерді анықтау және олардың шешу жолдарын табу. Жиынға білім беру және медицина саласының 30-ға жуық қызметкері қатысты. Қауымдастық қызметкерлер Қазақстанда медиацияны дамыту республикалық жобасы аясында өңірдегі медиаторларға арналған іс-шара өткізіп жатыр. Елімізде медиация институтының енгізілгеніне 13 жылдан асты, және ол сот процесінің барлық кезеңдерінде қолданылып келеді. Алайда медиация туралы заңы жаңартуды қажет етуде. Сондықтан елімізде медиацияны дамыту тұжырымдамасының жобасы әзірленіп жатыр. У нас сейчас в планах стоит. Ақпарат мәдениеті министрі Лесіп Қазақстан Республикасының бүкіл аумағында медиацияны дамыту бойынша үлкен жоба іске асырылуда. 2023 жылы біз 20 өңірде кездесу өткіздік. Жағдайды біліп, бұл талдау жасап, Қазақстанның барлық өңірлеріне баруды жоспарлап отырмыз. Осыған байланысты бірқатар ұсыныстар пысықталып, ең өзектісі мектептегі медиация деп танылды. Яғни алғашқы кезекте мектептен бастау керек. Жаңа тұжырымдамаға сәйкес мектептерде сынып сағаттары да өткізілмек. Оған 9, 10 және 11 сынып оқушылары қатысады. Бұл оқушылар арасындағы түрлі дау-жанжалдардың алдын алуға мүмкіндік береді. Сонымен қатар медиаторларға да қойылатын өзіндік талаптар бар. Во всех организациях образования области создана служба. Облыстың барлық білім беру ұйымдарында білім беру процесіне қатысушылар арасындағы жанжалды жағдайды шешуге бағытталған медиация қызметі құрылды. Конференцияға директордың тәрбие жөніндегі орынбасарлары, педагог-психологтар, әлеуметтік педагогтар қатысып жатыр. Осы жанжалды жағдайлардың алдын алу тақырыбы аясында бізде биыл 20 адам біліктер арттыру курстарынан өтті. Еске салайық, 5 тамыз елімізде медиация күні болып бекітілген. Ерлан Жұмахан, Зоя Мелихова, Адиля Кушекова, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.